жаһан жаңалықтармен жалғастырайық израиль әскері тарапынан өлтірілген хамас жетекшісі яхия синвардың мәйіті газа секторында кепілге алынған адамдарға айырбасталуы мүмкін бұл туралы сен агенттігі хабарлады олардың сөзінше бұл синвардың денесін аймаққа жеткізудің тиімді шешімі болуы мүмкін қазір хамас мүшелері жүздеген израильдікті тұтқында ұстап отыр олар айырбасқа келсе синвардың қабірі жергілікті халықтың ғибадат нысанына айналуы мүмкін